Баспаналы болудың керемет техникасымен бөліскім кеп тұр. Егер сіз өзіңіз тұрған қалада жаңадан пәтер алғыңыз келсе немесе кеңейткіңіз келсе, иә, баспанаңызды, сол қалаға деген өзіңіздің риясыз бір үлесіңізді қосып бастаңыз. Мүмкін, терек, ағаш отырғызасыз ба, жаңағы көшедегі қоқыстарды жинайсыз ба, жаңағы тағы не істей аласыз, бір бордюрді ақтайсыз ба, бір сынып тұрған бір жаңағы лавочкаларды жөндейсіз бе, жаңадан біреуін қоясыз ба, дәл бүгін қолыңыздан не келеді, соны жасап бастаңыз. Және мен командамен осы орайда сенбіліктер дәстүрге енгізіп жатырмын. Ертең Астана қаласында біз саябақты жинауға шығамыз. Егер де сізге қызықты болса, техниканың егжей тегжейін, қалай жинау керек ол қоқысты, оның да біраз білімі бар, ақпарат, оны сіз егер де келсеңіз, сол жерде бұйырса бөлісемін. Сондықтан ертең саябақта кездескенше!